Қазақстанда доктор СН қоғамдық қоры COVID-19 туралы жалған ақпаратпен күрес бойынша жұмыс жүргізуде. Коронавирус пандемиясы кезінде халық арасында вакцинацияға сенімсіздік пайда болды. Жүргізілген сауалнама көпшілік арасында вакцина жөніндегі жалған ақпаратпен сенімсіздік ең көп белең алған республиканың 4 өңірі барын атап айтқанда Павлодар, Атырау, Маңғыстау және Батыс Қазақстан облыстарында осындай жағдай қалыптасқанын көрсетті. Дезинформациямен күресу мақсатында 2022 жылы доктор СН қоғамдық қоры COVID-19 және вакциналарға сенімсіздік туралы дезинформациямен күрес жобасын ұйымдастырды. Жоба аталған өңірлерде іске қосылды. Оның негізгі мақсаты COVID-19 және вакциналар туралы дұрыс мәліметке қол жеткізу арқылы жалған ақпаратқа қарсы тұру. Осы мақсатта арнайы іс-шара Батыс Қазақстан облысының Тасқала ауданындағы колледжде өтті. Презентация, которую я сегодня предоставляю. Доктор СН қоғамдық қоры 2022 жылдың тамыз айынан бастап COVID-19 туралы жалған ақпаратпен және вакциналарға сенімсіздікпен күресу жобасын жүзеге асыруда. Жоба ауылдық жерлерде ақпараттық кездесулер өткізуді, буклеттермен брошюралар таратуды, сондай-ақ мемлекеттік органдардың өкілдерімен дөңгелек үстел өткізуді көздейді. Аймақтағы қазіргі COVID-19 жағдайын талқылау, коронавирустық инфекциямен күресу бойынша қабылданып жатқан шараларды талқылау және аймақтағы вакцинация жағдайын жақсарту бойынша ұсыныстармен бөлісу маңызды. Бүгінгі таңда дәрігерлер вакцинация бірқатар жұқпалы ауруларға қарсы ең сенімді әдіс болып қала береді деп мәлімдейді.